милиция бастығының қайнысына заң жүрмей ме осы атаумен шыққан алғашқы мақаласы аяда елдімекенге мекенге бастауыш мектеп пен медицина тіректің қайта ашылуына түрткі болған сеңнің қозғалуы оның журналистикаға түбегейлі көзқарасын нық қадамын басуына сеп журналист дулат әбіштің қаламынан өзекті өткір мәселелер туған еді биліктегі шенді шекпенділердің олқы тұстарын жиі әшкерелейтін алайда осы сынды даулы мақалаларын өзге газеттер басып шығаруға жүрексінген қорыққан бұл кедергілер оның оңтүстік қазақстан облысында алғашқылардың бірі болып сол кездегі жазары һәм айтары бар газет айғақтың дүниеге келуіне сеп бүгінде айғақ бренд республикалық газет пен облыстық телеарнадағы материалдар бұлтартпас дәлел де айғақ атауына ие облыстағы ұлттық пресс клуб айғақ медиа холдингінің жанынан ашылған газеттің 21 ал телеарнаның 11 жылдық тарихы бар бүгінде осы аралықта 20-дан астам шет мемлекеттерге сапарлаған жай бармай шетелде қалған қазақты деп жат жерде соғыс жылдарында сүйегі қалған майдангерлерді елге әкелуде түгенде өсінде атқарған еңбегі орасан алаш арыстары тұрар рысқұлов сұлтанбек қожанов нәзір төреқұловтардың жерленген жері табылғанда елімізден алғаш үш арыстың туған жеріне бір -өз топырақты салып құран бағыштаған өзеді. өзі еді Ескерілісіз қалған есімдердің қатар көп оны қайта жаңғыртқанның бірегейі дулат әбіш өлшеусіз еңбек тек кеткен емес бүгінде дулат назарбекұлы қазақстан республикасы президент жанындағы бұқаралық ақпарат құралдары жөніндегі қоғамдық кеңестің мүшесі қазақстанның құрметті журналисі халықаралық баспасөз институтының мүшесі құрмет орденінің қазақстан республикасы конституциясының он жыл қазақстан республикасы тәуелсіздігінің 20 жыл мерекелік медальдарының иегері қазақстан республикасы президенті нұрсұлтан назарбаевтың алғыс хаттарымен қазақстан республикасы байланыс және ақпарат министрлігі ақпарат және мұрағат комитеті құрмет грамотасымен марапатталған оңтүстік қазақстан облысының мәслихатының депутаты нұр партиясының мүшесі бәйдібек Төлебе аудандар аудандары мен оңтүстік қазақстан облысының құрмет тазаматы. Тоғы жолдың торабы екпінді ауылында дүние келген журналист дулат әбіш үшін дермене өсімдігінің орны бөлек себеп дүние жүзінде өте сирек кездесетін қызыл кітапқа енген дәрлік қасиеті күшті дермене әсті журналистің өмірімен байланысы бардай дирменедей журналистер арасында қызыл кітапқа енері сөзсіз өзінің білгенін өз шәкірттеріне аянбай үйретер соңынан бір топ әскер ерткен ел ағасының жаңа жасы елу алтыға келуімен әріптестері нартв телеарнасының тарапынан құттықтап деніне саулық тілеп қаламыз рәбиға бақытжанқызы нарньюс